Сымбат қызым менің, өткенің көз алдымда балдырған балқылығың. Білмеймін, бер алдым ба әкелік жан жылуын. Тербелер тебірене күйге, көңілім сан құбылып, өзіңдей перзентті сүйген, ризамын тағдырыма. Қимайды ұсатқан жан қыз баласын, жан дүниең қалай ғана сыздамасын. Құдалар алақанға салып бердік, жүректің жұлып алып бір парасын. Қызым менің, жайқалған гүлім менің, нұр шашқан жүзіңнен ешқашан күлкі кетпесін. Мұстафа балам, сенбе қызым, өзіңе аманат. Жанашырым, сіңілім, қызғалдағым, арманыңның аралап ізгі арманын. Барамысың алыстап арамыздан, жүректің орындап ізгі арманын. Артқа тастап, жастықтың дөңін асып, арманыңа жетуге болы басып. Арамыздан әп сәтте кете бардың, айналайын, бара ғой жолың ашық. Толғаныстан есім жоқ менің тегі, бара ғой күтуде елің сені. Біздің үйдің қызы деп айтпайық енді, деп айтар жұрт Мұстафаның келіншегі. Қарындасым, қарлығашым, тал бойыңда тәрбие, тектілік бар. Ексенде биік көтеріп, бақытты болып жүр алтыным. Артыңда осындай отбасың, тірегің әкең, қорғаншын ағаң барын ұмытпа. Біреу кессе, орманның тірі ағашын, жауап бермей қалайша тұра аласың. Мұстафа, қарындасым алдыма жылап келсе, қас қайып, жауап берер мына басың. Ал сұлуым, еркеледің еркелеген бағыңда, енді сені еркелетер сынарың бар жаныңда. Сен де міне жеңге болдың бүгінде, сені де бір сағынатын жеңгең барын ұмытпа. Аманат қып сақтап келдік сені біз, аманатсың енді асыл жарыңа. Жан өпкемді қия алмай жаным, үйде жүрген күндерді, бірге ойнаған түндерді. Есіме алып еріксіз бәрін, әкемізге еркелеп, анам сені жетелеп. Өткен күндер енді оралмас сағым, бар тілерім енді саған, бақытты бол жаным. Қызым, сенбей, сен үшін өмірдегі ең бақытты, ең маңызды күніңде жаныңнан табылып, қуанышыңа ортақ болғым келді. Мен саған ризамын, қызым. Сенің қуанышыңа арнайы тосын сыйым бар. Сен дайын болсаң, 1, 2, 3. Осындай құдалардан ақ тілекті де, жүрекке тиер сөздерді де естімеген шығармыз. Әкежан, қыздарыңыздың бағы жансын, өрістеріңіз тек кеңейе берсін. Бұл көз жастарыңыз тек ең бақытты болашақтағы сәттердің көз жасы болсын. Балаларыңыз тек ортаңызды кеңейте берсін. Бір балаңыз екеу болып жатыр, сондықтан да жыламаңыздар. Бұл тек қана қуаныштың көз жасы болсын.